Білім инновация лицейінің оқушылары республикалық футзал турнирінен жүлделі оралды. Астана қаласында мектеп лицейлер арасында өткен турнирде екінші орынға ие болды. Республикалық бәйгеге еліміздің барлық аймағынан 7-8 сынып оқушыларынан құралған 27 команда қатысқан. Бұл мектептің аталған турнирдегі алғашқы жетістігі. Бұған дейінгі жылдардан топтан аспаған мектеп командасы үшін бұл жолы финалға дейін жеткен. Орал, Семей, Жезқазғандық командалармен бір топқа түскен ақтаулықтар топтан үздік шыққан. Ал атыраулық қарсыластарын жарыстан ығыстырып финалға жеткен. Ақтықсында астаналық оқушыларға есе жіберген. Осылайша турнирдің күміс жүлдегері атанған. Бізге ең соңғы ақтық ойын финал қиын. Бізге ойыншылар жетіспеді, аз ойыншымен бардық, қатты шаршадық. Сондықтан біз қопырап кішкене аяқтарымыз ауырып шаршап финалда ұтылып қалдық.